Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сникерс тортының рецептісімен бөліскім келіп отыр. Бұл торт нағыз сникерс шоколадын еске түсіреді. Үй карамелі, жер жаңғақ және Ferrero Rocher ганашымен құйылған өте дәмді торт. Ингредиенттерімді дайындап алдым, ал бастайық. ұн, какао және қопсытқышты араластырып аламыз. Бөлек үлкен ыдыста қант және жұмыртқаны көлемі бірнеше рет ұлғайғанша және ағарғанша миксермен жақсылап араластырамыз. Бұл процесс қол миксерінің ең үлкен жылдамдығымен 5-10 минут уақыт алуы мүмкін. Неғұрлым жақсы араластырсақ, соғұрлым бисквитіміз әдемі болып шығады. Бөлме температурасындағы су және сұйық майды қосып, венчикпен астынан үстіне қарай жай-жай араластырамыз. Құрғақ ингредиенттерімізді елекпен елеп 3 бөліп енгіземіз. Әр енгізгенде венчикпен астынан үстіне қарай жай-жай араластырамыз. Ұнның түйіршіктері қалмағанша араластырамыз. Егер ұзақ уақыт араластырсақ, ауаның көпіршіктері жарылып, бисквитіміз кішкентай болып қалады. Ең соңында лопаткамен ыдыстың асты жағын тексереміз. Құрғақ ингредиенттер мен сұйық май ыдыстың асты жағында қалып қалмау керек. Массамыз ыдыста немесе формада ұзақ уақыт тұрмау керек. Әйтпесе бисквитіміз көтерілмей қалады. Бисквитті мен мынадай кольцода пісіремін. Диаметрі 20 см. Астын фольгамен орап алдым. Массамызды формаға құйып, алдын ала 170 градуста қызып тұрған пешке 35-40 минуттай пісіріп аламын. Бисквиттің піскендігін ағаш шпажкамен ортасынан тексеріп аламын. Шпажка құрғақ шығуы керек. Бисквит әбден суыған соң формадан шығарып 3 тең бөлікке бөліп аламын. Бисквиттің үсті жағы торттың асты жағына кетеді. Кремін жасау үшін тоңазытқыштан жаңа шыққан творожный сыр және кілегей мен қант ұнтағын миксермен араластырамыз. Сыр және кілегей тоңазытқышта минимум 3-4 сағат тұрған болу керек, салқын болу керек, сонда кремі жақсы шығады. Торт сырғып кетпеу үшін подложкаға кішкене крем жағып алдым. Бірінші коржды орналастырып, сыртына кольцоны кигіздім. Сонда торт тіп-тік әдемі болып шығады. Корждың шет жағына кішкене крем жағып алдым. Бұдан алдыңғы видеода мен үй жағдайында карамель жасауды көрсеткен болатынмын. Видеоның астында карамелдің ссылкасын қалдырамын. Менің карамелім тоңазытқыштан жаңа шықты. Сол үшін кішкене қаттылау. Сізге карамель жұмсақ болу үшін тоңазытқыштан алдын ала шығарып алуды кеңес беремін. Карамельге ұнтақталған жер жаңғақты қосып жақсылап араластырдым. Массаны корждың үстіне лопаткамен жайып шығамыз. Үстіне екінші коржды орналастырып, кремін жағамыз, сосын лопаткамен тегістейміз. Торттың үстіне және жан жағына кішкене крем алып қалдым. Торттың үшінші коржын орналастырған соң, үстін және айналасын креммен жақсылап жағып шықтым. Ferrero Rocher ганашын жасау үшін шоколадқа сұйық май қосып, микроволновкада 20-30 секундтық импульспен ерітеміз. Толығымен еруіне 1-2 минуттай кетуі мүмкін. Үстіне жер жаңғақ қосылып, жақсылап араластырамыз. Торттың астына подложка кірленбеу үшін пергамент төсеп алдым. Ferrero Rocher ганашын торттың үстіне және жан жағына жағып шығамыз. Жан жағына аққан ганашты торттың үстіне қайттан жағуға болады. Жаққан соң
Пергаментті абайлап алып тастаймыз. Тортымыз дайын болды. Кремі сіңу үшін тоңазытқышта 5-6 сағат ұстаймыз. Торт өте дәмді, керемет болып шықты. Жасап көруді кеңес беремін. Менімен болғандарыңыз үшін рахмет. Каналыма тіркеліп, лайк және комментарий қалдырыңыздар. Астындағы қоңырауды басып, менің видеоларымды жіберіп алмаңыздар. Сіздермен болған баршын, келесі видеоларда кездескенше.